Хабар арнасында Пай-Пай 25 бағдарламасы. Ал бүгін бізде қонақта Қазақстан парламенті мәжілісінің депутаты, Желтоқсан қаһарманы Нұртай Сабильянов. Қарсы аламыз. Қош келдіңіз. Студиямызға қош келдіңіз, Нұртай Мырза. 1986 жылға оралсақ, әлі тәуелсіздік алуға 5 жылдай уақыт бар. 5 жыл болса да сол кезде тәуелсіздіктің лебі сезіліп тұрды, е? Әрине, өйткені біздің елде көзі ашық, көкірегі ояу ұлт қалыптасқан кез болды. Азаттықты аңсаған, еркіндікті талап ете алатын, әділетті іздейтін ұлт қалыптасқан болатын. Жастардың рухы керемет жоғары болды ол кезде. Өз елімізде өз басшымыз болса, өз елімізді өзіміз басқарсақ, ертең осы тілімізді дамытсақ, ел болсақ деген көзқарас болды. Осыған ұмтылды. Нұртай аға, елбасының алғашқы жарлығы желтоқсан құрбандарын ақтау болды. Қандай әсерде болдыңыз? Бұл тек қана желтоқсан көтерілісіне қатысқан азаматтар үшін емес, жалпы біздің ұлтымыз үшін ерекше маңызды болды. Өйткені біз өзімізді өзіміз құрметтеген кез болды. Күрескер азаматтарға біз құрмет көрсеткен кез болды сол кезде. Міне, рухымыздың, ұлттық рухымыздың көтерілген кезі болды ол. Көңіл күйіңіз, әсеріңіз, эмоцияңыз қандай болды сол кезде? Әрине, өте сол кезде жоғары болды. Өйткені сол кезде көптеген жастар қуғынға ұшырады. Жасыратын түк те жоқ. Бастары тасқа соғылды деп айтуға болады. Соның бәрін көріп, соларды ақтау, оған да үлкен қайраткерлік керек, үлкен жүрек керек. Нұртай мырза, 1991 желтоқсан тәуелсіз ел екендігімізді жарияладық. Сіз сол кезде қайда болдыңыз? Дәл осы ақпаратты қайдан естідіңіз? Мен осы ақпаратты бұқаралық ақпарат құралдары арқылы естідім. Бізде ерекше бір үлкен толқыныс болды. Осы жарияланғаннан кейін өзіміздің еліміз болады, өзіміздің тіліміз болады, өзіміздің мемлекетіміз, шекарамыз болады деп біз сол кезде қуандық. Алматыда болдыңыз ғой сол кезде? Мен ол кезде Алматы қаласында жұмыс істеп жүрген кезім болатын. Акционерлік қоғамда жұмыс істедім. Бас бухгалтер болып жұмыс істеген кезім болды. Ол кезде мен бар жоғы 29 жаста болатынмын. Иә, шын мәнінде әлі күнге дейін есімізде желтоқсанның желі. Сол батырларға қазір қандай жағдай жасалып отыр? Желтоқсан қаһармандарына келетін болсақ, желтоқсан көтерілісіне қатысқан азаматтарға қазір кезде құрмет көрсетіліп жатыр. Желтоқсан көтерілісінің 10 жылдығына байланысты елбасымыз сол желтоқсанның қаһарманы Қайрат Рысқұлбековке Қазақстанның қаһарманы деген атақты берді. Бұл да рухымызды көтерген кез болды. Сонымен қатар, мынау желтоқсанның көтерілісінің 20 жылдығына орай сол желтоқсан алаңында шырқалған менің Қазақстаным әні біздің мемлекеттің әнұранына айналды. Ол да бір кездейсоқтық емес. Бұл үлкен жалпы ұлттық қолдау деп мен ойлаймын. Өйткені сол кезде алаңда тұрып біз сол әнді айттық қой. Сол кезде бәрімізді рухтандырған ән болатын, сол кезде бәрімізді сол алға ұмтылдырған ән болатын. Сонымен қатар, мына желтоқсан көтерілісінің 20 жылдығына орай, мына Алматы қаласында елбасымыз тікелей өзінің қолдауымен, өзінің қатысуымен тәуелсіздік таңы ескерткіш ашты. Міне сол ескерткіш ашқан кезде де бәрлеріміз куә болдық, қатыстық. Сол кезде елбасымыз желтоқсан оқиғасына қатысқан азаматтарға сол желтоқсан көтерілісіне жалпы баға берді. Онда бұл ерліктің ғана емес, елдіктің де нышаны деген үлкен саяси баға берді. Міне бұл біз үшін үлкен құрмет болды. Тамаша. Халық үшін үлкен қолдау болды деп айтуға болады. Мен кейін осы Арқасы тобының әншілерінен қойдым, жігіттерін естідім. Шетелге шыққан біздің әншілерді кейін Прибалтика елдерінде, Европада кәдімгі батырларша қарсы алған қазақтарды. Сендер батыр қалсыңдар деп жаңағы аэропорттан түскенде жігіттерді қарсы алып көтеріп әкеткен Прибалтиканың елдері. Ешқандай ұлттың, ешқандай халықтың батылы жетпеген нәрсені сендер істедіңдер жастар деп. Жастарды өте қатты құрметтеген біздің ұлтты. Сондай бір керемет кезеңдер болған. Міне осы соның куәгері мына Нұртай ағаны шақырғандарыңызға осы жерге шақырылғанына өте қуаныштымын. Осы кісілердің ерлігі мен солардың рухымен біздің тәуелсіздігіміз келді. Дәл осы оқиғадан кейін көп ұзамай-ақ біздің еліміз өзінің тәуелсіздігін, егемендігін алды. Ал 1992 жылы Степногорск қаласында егемен ел өзінің алтын құймаларын шығарып, республикалық бюджетін қалыптастыруға көшті.
Кеңестік жүйеде болған жас мемлекет үшін саяси, экономикалық, энергетикалық тәуелсіздік басты мақсаттардың бірі еді. Біз бүгін тәуелсіздікке дейінгі кезеңді еске алдық, ал тәуелсіздік алғаннан кейін экономикалық қандай қиын мәселелер шешілді, қандай шұғыл мәселелер орындалды, бұл жайында Оралбай Әбдікәрімов ағамыздан сұрайық. Ендеше қарсы алыңыздар мемлекет қайраткері Оралбай Әбдікәрімов. Қош келдіңіз аға. Өлетіңіз. Қош келдіңіз аға. Студиямызға қош келдіңіз Оралбай аға. 1991 жыл, жел 90, күн суық, бірақ біз тәуелсіздік алдық. Біздің жүрегімізде жылылық бар. Сіз сол кезде жоғарғы кеңестің депутатысыз. Қандай шешімдер қабылданды? Сол шешімді қабылдау қаншалықты қиын болды? 1990 жылы бірінші рет қараша айында осы тәуелсіздік жөнінде декларация қабылданған. Сол декларацияда қай жолмен жүреміз солда белгіленген. Ал енді 91-ші сол жаңа айтқан 90-ның 16-сында ол жерде сол мынау заң қабылданды, конституциялық заң дейді. Қазақстан тәуелсіздігі туралы. Ол кезде жоғарғы кеңесте 360 депутат болатын. Әр заң ылғи қызықты өтетін. Қызықты өткенде пікірталас болатын. Үлкен ағаларымыз болды. Салық Зиманов сияқты, Манаш Қозыбаев сияқты академиктер, Қайрат Сапарғалиев деген, мынау Сартаев, Сұлтан Сартаев, Сартаев деген ағамыз, Әбіш Кекілбаев, мені сол кісілер қазір біреу тірі, біреу жоқ. Сол кезде ол кісілердің жалынды сөздері трибундан сөйлегенде, соны қол шапалақта бәріміз қарсы алып, соның заң қабылдағанда бәріміз тұрып, білмеймін, әйтеуір өз өміріндегі бір сондай қуанышты күндерім сол күндер деп есептеймін. Оралбай аға, шешім қабылданды, қаулы шықты, алда шан теңіз әлі жұмыстар күтіп тұрған еді. Қиындығы да, қызықтары да болған шығар. Есіңізге түсірсеңіз. Және ол кезде бұрынғы Совет одағы құрдымға кетті. Барлық ол кездегі осы Қазақстандағы кәсіпорындар, басқа жүйе бәрі орталықтан басқарылатын. Қазір мынандай өзі қалғанда өзіңіз жаңадан мемлекеттік институттар құру керек болды. Бір мақсат бәрімізде болғаны сол мынау біздің саяси тұрақтылықты сақтап қалу, халықаралық тұрақтылықты сақтап қалу, ұлтаралық. Өйткені онсыз ешқандай жұмыс қойған мақсатқа жете алмас едік. Экономикалық қиындықтар туралы сұрағым келіп отыр. Алғашқы экономикалық қиындықтар. Аумал төкпелі заман, инфляция мың құбылып тұр. Ол кезде мына жоғарғы кеңестің жанында күнде таңертең заседаниеге отырысқа бара жатқанда халық тұратын, транспарант сұрап, не жалақы ала алмайды, не пенсия ала алмайды, сондай күндер де болды. Совет одағы ыдырағаннан кейін бұрынғы барлық байланыстар, экономика үзілді, өзімізден өзіміз қалдық. Соны біз қазір өзімізді бағалауымыз керек. Қазір қандай жағдайдамыз, бұрынғыдай да болдық деп. Білуімше сіз сол кезде бизнесте жүрдіңіз, енді бастап жүрген кез. Экономика саласында істеп жүрген кез, ол кезде өте қиын кез болды. Жоқшылық, қымбатшылық кезі болды. Мына шаруашылықтардың күйреп, өнеркәсібіміздің тоқыраған тоқырау кездері болды. Ауылдағы азаматтар бір-біріне жаңағы азық-түлікті әкеп, бір-біріне қарызға беріп жүрді. Ақша жоқ өйткені. Ал енді мен сіздерге айтайын, мына 92, 93, 94-ші 3 жылдың ішінде елімізде инфляцияның көлемі 6300% болыпты. 6300%. Бүгін жаңағы азық-түлік алатын болсаңыз, ертең оның бағасы 3 есе өсіп тұратын кез болды. Міне. Сондай кезде халық шыдамдылық танытты. Алматыдан үй аламын деп сол кезде 2 миллион рубль алғаныңызды білемін несиеге. Үлгірдіңіз ба? Инфляцияға ілігіп қалған жоқсыз ба? Ол кезде былай қызық болды. Жұмыстан несие берген болатын. Сол несиеге үй алайын деп бір айдың ішінде үйді қарап үлгергенше ана инфляция деген шарықтап кетті. Мен сол кезде анау шұғыла кинотеатр бар, бірінші Алматы жақтан. Содан 5 этажды үйдің 5-ші этажынан 2 бөлмелік пәтерге әзер дегенде қол жеткіздім. Сол кезде қосымша жұмыс істеуге де тура келді. Ол кезде мемлекеттік меншік болатын бізде. Мемлекеттік кәсіпорын, бәрі мемлекет жұмыс береді деп отырды. Жұмыссыздық көп болды. Бірақ осыны жекешелендіріп, халыққа түсіндіріп, мына кәсіпкерлікпен айналысуына жағдай жасалынып, міне халықтың жаңағы енсесі сол кезде көтеріле бастады. Міне бұл үлкен еңбек,
үлкен күш қайрат керек болды. Міне осының бәрін елбасымыз атқарды. Бүгін мереке, сіздердің ауыздарыңыздан тілек естісек, Оралбай аға. Бұл енді әрине біздің бас құндылығымыз, Қазақстанның бас құндылығы, Қазақстан халқының бас құндылығы, бұл біздің тәуелсіздігіміз. Бұны біз сақтауымыз керек. Қазіргі мына әлемдегі жағдайға қарасақ, бір күрделеніп бара жатқан сияқты. Осы соғыс әр жерде бітпей жатыр. Экономика үлкен дағдарысқа кірді. Осы кезде қазақтың басы, жалпы халқымыз бір болуымыз керек. Енді болашақта ойлаймын, мына келген жаңадан ұрпақ, уже сол кезде туған, уже 25 жасқа толып отыр ғой. 25 жастан асып отыр, иә. Міне сол жастар енді болашақ солардың қолдарында болады. Халық үшін, мына мемлекет үшін еңбектенсе бәрі дұрыс болады деп ойлаймын. Сіздің ақыл лебізіңіз. Мына тәуелсіздік біз үшін қымбат. Өйткені сол тәуелсіздік алатын кезде қазақ халқының пайызы осы мемлекетте бәрі жоқ 40 пайыз болған. Қазір 70 пайызға жоқтап қалдық. Сол кезде 6 миллионнан сәл азатын қазақ қазір 2 есе көбейді. Бұл жетістік деп, жақсылық деп қабылдауымыз керек. Біз әлі әлемдегі ең жақсы ел боламыз деп ұмтылуымыз керек. Ең дамыған ел боламыз деп ұмтылуымыз керек. Бізде бәрі жақсылық болады деп айтуымыз керек. Жақсылықты айтса ғана келеді. Сондықтан осыны айтудан ешқашан да жалықпай, осы тәуелсіздігімізді ары қарай да дамыта беруімізге керек деп мен ойлаймын. Үлкен рахмет. Дәл осылай студиямызға кеп, мазмұнды, маңызды әңгімелер айтқандарыңыз үшін үлкен рахмет айтамыз. Ал біздің бағдарламамыздың дәстүріне сай сіздерді ортаға суретке түсуге шақырамыз. Рахмет. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы құтты болсын. Бай, бай. 25. Құрметті Нұреке, Оралбай аға, енді сіздерден ақ тілек күтеміз, мына біздің арнайы альбомымыз сол үшін. Тәуелсіздігіміз құрлы мәңгі болсын дейді. Бәрекелді. Рахмет, Оралбай аға. Оралбай аға, Нұртай аға, бүгін мынау қауырт тіршіліктің ішінен уақыт тауып, қаншама естеліктерді бізге айтқандарыңызға мың алғыс. Тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын. Сіздердей ел ағаларымыз аман болсын. Амандықта жүздесейік көбірек. Рахмет.